Алға сәлем, достар. Біздің апталық блог жалғасуда. Біздің Алина қазақша күреске қатысатынын білесіздер, және де бүгін жарысқа барды. Сонымен балам екінші орын алыпты. Алина, молодец. Алдында жарыста үшінші орын алып қалған болатын. Бұл жолы вот екінші орында еще Даниял деген спорт клубында болыпты ғой. Короче, осындай бір Даниял деген спорт клубында и екінші орын алыпты. Біз қатты қуанып жатырмыз. Балам құдай қаласа күшті чемпион бола бер, мықты азамат бол өсе бер, жарай ма? Біздің емес, елдің баласы болып өсе бер, иә? И жаным. Құттықтаймыз жаным. Еще біз әпшес екеміз обещать еттік. Ертең ақшасы, YouTube зарплатасы түседі, сол кезде 5-5 мың теңгеден ақша береміз, иә? И жаным. Құдай қаласа келесі жолы негізі бірінші орынға таласқан екен, болмай қалды. Негізі бұл жарысқа үлкен салмақ үлкен деп баламен шығарып қойыпты, бой ұзындау болды ма? Бірақ ше, салмағы 23-та, мен де жарыс салмағым 23-ке көтеріп кеттім. Сөйтіп біріншісі де 23-пен күрестім де, бірінші парнишкан ілдім, соған 4-4 парнишкан ілдім де, соңына уақыт дегеннен кейін мен бойым көтерді. Сосын екінші орын қалдың ба? Үй жаным, молодец. Айттың ғой мен саған бір рет, жайлап-жайлап бәрі болады, иә? Жақсы, екінші орында күшті. Спортта сонда жеңілу де бар, жеңіс те бар. Бұл нормальный нәрсе. Сол үшін қуану керек, иә? Үй жаным, құттықтаймын. Ал достар, біз катокқа кірдік. Мерей мен Көзайым екеуі осындай панда алып алды. И ар жақта Мирас пен Аликос осында неге пингвинге мініп алып, қараңыздар. Бүгін воскресенье болса да негізі адам аз. Мерейка, сен алғаш рет мініп тұрсың ба? Ханкиге алғаш рет мініп тұрсың ба? Мерейка алғаш рет мініп тұр. Ал Көзайым, Көзайым екінші мәрте мініп тұр, иә. Екеуі еще бірдей киініп алып. Күшті. Бізде Мирасты біз қатты уайымдап тұрмыз, өйткені жақында Мирас қатты аварияға түскен. Аяғы сынған болатын, сол себептен Мирасты кәдімгідей уайымдап тұрмышы. Қараңыздар, құлап қалмаса екен деп отырмын. Аяғына екі жерден сынған, соны операциядан жасаған етті. Ол да бірінші рет мініп тұр, қорқып тұр ғой. Мирас, абайла. Жандарым, вот жайлап жайлап аяқтарын үйретіп жатыр. Баяғыда Аруна мен Даниял досыне кішкентай кездерінде көп осы жерге алып келетін тұғын. Бізде мега алғаш рет салынған кезде. Қайырлы кеш, достар. Бүгін біз көшеден қыдырып покупка жасап келдік, иә, Марғош, иә. Сөйтіп Көзайымға Арон общественный күшті не күшік алып берді. Қараңыздар, әдемі екен. Қана жерге қой. Сол покупкалардың бәріне сіздерге обзор жасайын деп жатырмын. Вау, кәп, ух ты. Короче, осындай чувствительный осындай ит екен. Ой, ой. Короче, күшті скидка болып жатыр екен бұған. Мына жақта бұзық бала. Короче, Марғоштайға бүгін осындай бомберлер алдық. Мынандай нелер. Осындай түрінен алдынан Аруна общесі алып берді. Еще қараңыздар, мынандай әдемі не алдық. Осындай рубашка. Рубашканың астына осындай әдемі трико. Мынандай футболкалар. Еще мынандай футболка алды, қараңыздар. Осында, и мына жақта Алинурға осындай қара футболка алдық. Аликош, Насенка, мынандай қара футболка, еще мынандай жең ұзын алдық. Алинур, қара, иә, күшті ма? Еще Алинурға мына жақта Арон әпшесі күшті мынандай динозавр алып берген. Екі батарейка таптым. Иә, мынандай екі батарейка. Короче, біз батарейка таппай әлек болып жатырмыз. Мынау Көзайымға осындай необычный осындай шалбарлармен киетін осындай футболкалар алдық. Мына өзіміздің шапкамыз. Алинурға осындай әдемі кроссовка. Қараңыздар, детский мерді күшті скидка болып жатыр екен. Вот, соны алдық. Мына жақта осындай Көзайымға алдық. Вот, қараңыздар, качествосы енді күшті. Ой, аққас. Қараңыздар, еще Марғоштайға осындай необычный осындай союз мультфильмдерінің персонаждарын алдым. Еще мынандай әдемі допик сияқты, мынандай әдемі осындай алдық. Қараңыздар, шықырлайды екен, дауыс шықырлайды. Мына жақта мынандай бутылкалар. Алинур мен Көзайым, короче, неге барып жүр подготовительныйға, вот екеуіне осындай су құятын осындай екеуін алдым.
және де Марғоштайға қажыра сұяқа барған кезде осындай әдем-әдем бұтылқалар аламын. Вот, әдем-әдем бұтылқалар. Өзіме сондағы бар болған алғаным осындай қатоннан екі түрлі, нандай үш барлыдан екі насыске алдым, екі пачкасын. Және де өзіме нандай умывашка алдым. И таза нандай алоядан бетіме крем алдым. Қараңыздар, денеге, даже шашқа да маска қылып жауға болады екен. Вот, достар, біздің покупкаларымыз осы. Және де мына покупканы ұмыт баратырмын. Мынау бізге алдағы уақытта шетелге шығамыз. Соған осы көзайымға осын әдемі шляп алдым байкекеден. Вот, бүгінгі покупкаларымыз өзімізге қат ұнады. Качестволары күшті, күшті заттар алдық. Вот, балапандарға да қат ұнады. Достар, қалай сіздерге ұнады ма? Ұнаса, комментарияға міндетті түрде жазып кетіңіздер. Балапандарымыз үстінде тосын. Шаңызға сәлем, достар. Біздің апталық влогымыз жалғасуда. Достар, қараңыздар. Мен, короче, түрімізге тұрған шар. Кірпігімді алдырып тастадым. Өйткені дем алдырмасам болмай кетті. Көзім зрениеларым аллергиям шығып, короче, бұтыш болып кеттім. Вот осылай очкиімді тағып. Қазір, короче, салонға бара жатырмын. Шаштарымды боятып, бүгін кешке отырысым бар. Соған дайындалайын деп жатырмын. Еще менде қолымда қазір ақша тұр. Үйге қазір Аяука келген. Бүгін 29 сентябрь, Аяуканың туған күні. Туған күнімен құттықтап, өзімнің кішігірім аздай болса подаркімді беріп құттықтайын деп жатырмын. Ал достар, олар қазір Аруна-ның комнатасында вот сол жаққа барып, сіздермен бірге қосылып подаркімізді беретін болады. Ең күшті подарк ақша ғой негізі. Жүргіздер. Вот, қазір байшайын. Мияқта бізде балапандар. Мен Аяука қазір келді. Дер жандарым. Айдана біздің үйде енді 15-20 күн біздің үйде болады, ә? Екен мамасы жұмысқа кетіп қалды. Аликош, бүгін демалыс күн. Аликош күшті демалып жатыр, көзайым. Осылай күшті бусинкаларымен ойнап жатыр. Кеше мағырымнан алып берген. Е, күшті ма, қызым? Ұнады ма? Иә. Дер жандарым. Енді Аяуканың заттары. Жоқ, ашық тұр екен. Ал Аяука, жаным, туған күнің мен. Мен Аруна рекламаға әдем болып боянып жатыр. Аяука, жаным, аздай болса көптей көр. Саған новый, еще сақтап жүрген 20 000 теңгем. Мені подарк саған. Аздай болса көптей көр, жаным. Жақсылыққа бұйырсын. Әпшесін қолына мініп алды. Ал мен кеттім мен салонға. Бүгін, короче, бүгін бізде де отырыс қой. Бүгін Марғұланың дүниеге келгенімен мамасы машина алған жуайын деп жатырмыз достарымызбен. Достарымызбен екеуміз. Сол айтты достарымызбен, иә? Еще Марғұланшы бізбен барады, иә? Ей жаным. Бүгін Аяуканың туған күнінде бір күшті ресторанда өтейін деп жатыр. Короче, молодежь, өздері күшті ғой, иә? Короче, жастар бөлек, кәрілер бөлек болайын деп тұр ғой. Ал, бопты, құдай қалса, аман есен туған күнді күшті ғып өткізіп алдым. Достар, біздің апталық влогымыз жалғасуда. Біздің түн, короче, осыны өтір. Түнгі сағат 2. Марғоштайымыз, құдай қалса, 8 айлық болды, Марғоштай, иә? Е, қараңыздар, уже тұрамын деп осындай әрекеттер жасап отыр. Бұзық, мұны қараңыздар, жастықтың бәрін осылай істеп тастағам. Мына жақтың бәрін шашып жатыр. Еще осында түнгі екіде осында қылықтар шығарып жатыр. Еще тістері шығып жатыр. Иә? Иә? Тістері шығып жатыр ма? А? Ойбай. Аяғы ауырып қалды ма? Кән. Опа, тұрамыз ба? А? Марғош, тұрамыз ба? Кән, тұрамыз дейді. Ой, бай, мне хат тұрмызайын, қазып ай оны. Кән, аяғымен тұршын. Ой, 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 ой. Ал, осай тұрады еще. Жәнем. Біз диванға осай сүйендіріп қоям. Кән, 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 кән. Ой, мен осай істейтін болған. Ана жерлерді ұстайды. Ей, жәнім. Құдайға шүкір. Әр ай сайын өзіне... Өзіне тиісті қасиеттерін шығарып жатыр, қылықтары шығып жатыр. Тістерін көрдіңіздер ма? Тістерін көрдіңіздер ма? Ешіне қараңыздар, бетін тырнап алған ба, жырып алған ба, короче, мынандай бірдеңе болып тұр. Қызарып қалыпты алдың күні. Әпшесіне тастап кетсем. Е? Тырнап алды ма, құлап қалды ма, әпшесі айтпай жатыр бізге, е? Е?
жаным. Үйге әлі жылу қосқан жоқпыз, уже күн сақындап қалды. Құдай қалса ертең күздің екінші айы. Мен аяғына түнде осы носки кигізіп қоям, түнде жылы киіндіріп қоям. Еще одна жылы одеялмен енді орап қоям. Бірақ үйдің ауасы әлі жылы ғой. Бірақ сонда да уже жамылып ұйықтайсың, уже күн салқындады. Ал достар, осымен апталық влогымыз аяқталды. Марғоштай, кам пока дейміз. Марғош, осылай бүкіл жеріне бар. Марғош, всем пока деш, пока деш.